Сәлеметсіздер ме, балалар? Қазақ тілі сабағын бастайық. Сабақтың тақырыбы: «Мен мектепке барамын». Тыңда, қайтала. Мен мектепке барамын, қолға қалам аламын, кітапты да оқимын, суретті де саламын. Тыңда, қайтала. Мен мектепке барамын. Мен сурет саламын. Мен кітап оқимын. Мен жазамын. Балалар, демалайық. Кел, балалар, тұрайық, алақанды соғайық. Бір отырып, бір тұрып, бір отырып, бір тұрып, біз тынығып алайық. Бас аяқпен топ топ, шапалақпен хоп хоп, бір оңға, бір солға, өзімді өзім айнала. Сұраққа жауап бер. Бастыр, боя. Ответьте на вопрос. Мынау не? Что это? Сабақ аяқталды. Сау болыңыздар, балалар.